Аса құрметті Мағди Қарап Жақсыбекұлы, бүгін мінекей сіздің үйіңізге келіп отырмыз, Алланың жазуымен. Ондағы мақсат сізбен біздің бұрынғы Жезқазған облысы Ағадыр ауданы Қызылтау ауылында қызмет істегенімізге байланысты болып отыр. Мен 1987 жылы Қызылтау ауылында Кәрім Мыңбаев атындағы қой шаруашылығы, ол кезде кеңес үкіметі кезеңі мектептің директоры болып алған болатынмын. Сол уақытта сізбенен таныстым. Сіз сол үлкен Кәрім Мыңбаев атындағы шаруашылықта совхоз кеңшар дейді, сіз бас зоотехник болып жұмыс істейді екенсіз сол кезде. Бүгінгі келудегі мақсатымыз осы қасиетті Қызылтау жерінде сонау бұрынғы екінші бөлімше дейді, қазір айтады Ақ Мұстафа дейді, Әлкей Марғұланша айтатын болсақ Заңғар археолог, ол жерді жалпы әлемдік классикада, әлемдік археологияда ол кісі Атасу қонысы деп атаған, поселение Атасу дейді. Сол жерде Хиям деген қала болған деп, ол туралы қазір толығырақ тоқталамыз. Сіз енді сол Хиям қаласы жөнінде қазір сөз қозғамақпыз. Мен бұған дейін сізбен сөйлестім, сіз айттыңыз, жаңағы археологтармен бірге болғаныңызды, көргеніңізді өте тамаша екен, соған тоқталамыз. Енді оған дейін сіз өзіңізді таныстырып жіберсеңіз. Дұрыс, Өке. Енді айтып отырсың ғой, енді өзіңмен талай жылдан бері қарай қызметтес болдық, ауылдас болдық дегендей. Мен сол 1978 жылы сол 1978. Иә, Кәрім Мыңбаев совхозында асыл тұқымды ғой енді ол кездегі қой шаруашылығы дейді. Соған бас зоотехник болып ауысып келдім. Содан 1996 жылға дейін қызмет істедік қой, 94 жылға дейін. Ал енді мынау келетін болсақ, тарихқа қарағанда деймін. Енді оған енді осы кейінгі кезде мысалы анау Нілді Өспен тарихын жазып отырсың бар. Қазақ елінің тұңғыш өндірісі деп. Иә, тұңғыш өндірісі деп. Енді оған мен қуаныштымын сіздің оны оқып біліп жатқаныңызға. Фейсбуктан да оқимыз, Инстаграмдан да оқимыз, кітаптарында алдық бар. Нілді тарих және тағылым деген монография ғылыми. Презентацияңда да болдық бәрінде. Енді мына үлкен еңбексіз қозғалып бастап жатыр екенсіз. Алла бұның қайырын берсін деймін. Амин. Сол енді 1978 дедім ғой, келгеннен кейін көктемде келдім. Содан енді мынау ферма аралайсың. Сонда аралап жүргенде Ақ Мұстафаның тұсынан өтетінімізді. Жол Ақ Мұстафаның тұсынан өтеді. Сонда мынау Қарағанды мемлекеттік университеті бар ғой. Соның тарих факультеттің археология бөлімшесі болу керек. Соның студенттері жаңағылардың профессорский преподавательский состав дейді ғой енді. Азаматтары үлкен ғылыми жұмыс жүргізіп атты бар. Басына кигіз үй тігіп, кәдімгідей палаткаларын тігіп, енді кигіз үйді біз совхоздан көмек беретінімізді. Енді мынау олардың айдала ғой енді былай қарағанда. Сон кейбір тамақтарын, еттерін дегенде бар, управляющийлер, сол мамандар беріп тұратын. Ал енді мен қазақ елінің ғылымымен шұғылданып жатыр ғой деп. Иә, ал енді мынау мен өзім көзіммен көргенім енді анау қазба жұмыстарындайым. Сонда сақиналар болатынды. Сақиналар анау. Сонда жаңағы студенттер, ғалымдардың ішінде Әлкей Марғұланды көзіңіз көрді ме? Мен ол кісіні көре алмадым. Бірақ енді басқа азаматтары болды, енді уже талай жыл болды ғой. Аттарын ұмытып қалдым енді оған. Жасыратын жоқ енді. Ал енді бұлай Жолдасбек Құрманқұлов деген. Мүмкін. Мир Касымович Қадырбаев деген. Содан кейін бүгінгі Қарағанды академик Бөкетов атындағы Қарағанды университетінің бүгінде жұмыс істейтін 80-ге келіп қалған ақсақалы бар. Сағындық Убайұлы, Жауынбаев деген ақсақалдарды көрдіңіз ғой сіз. Енді ол айтып отырмын, олардың көбісін көрдім, бірақ қазір аттарын ұмытып қалдық қой, 78-ден бері қанша жыл болды. Содан Ақ Мұстафаның
бұлардың қазба жұмыстары кереметтей болды. Оның ішінде ең мағынасы жаңағы мыс алатын процесс екен. Сонда бұлай қарағанда конусообразный мынандай шұңқыр болады екен, конусообразный. Где-то тереңдігі 2,5-3 метрге дейін. Ал енді бір сұрақ, Мақа, сіз ойыңыз бөлініп кетпесін. Бұл сонда сіз олармен жаңағы отырып әңгімелесіп дастарқандас болған кезде бұл қай дәуірде деп айтты? Бұл енді қола дәуірінен бері қарай ғой енді сол енді. О қола дәуірінен орта ғасырға дейінгі. Вот енді сол жоба сондай болу керек. Соған дейін деп. Сондағы Сіз құлағыңызбен естідіңіз ғой, қола дәуірінен орта ғасырға дейін деп. Құлағыммен естігенде мен өзім қызықтап енді археологияны мысалы тарих болғаннан кейін қызығушылық танытып жүрдім ғой енді. Дұрыс-ақ. Барып. Содан жаңағы айтып отырмын, диаметр конусообразный жағында үлкен шұңқыр, диаметрде тереңдігі 2-2,5-3 метрге дейін, и бұлай диаметрі где-то 3 метр, 4 метрге дейін болады екен. Үлкен. Соған жаңағы алып келген рудалар бар емес, тастарды салады екен бар. Содан оның үстінде мынау Мыңбай сайы деген бар, Қызылтаудың қасында. Ақ Мұстафаның қасында. Ақ Мұстафадан сол 2-3 шақырым көлемінде. Содан қайың әкеледі екен, қайың. Сол қайыңның анау угілі дейді ғой, қазір анау шашлық пісіреді. Древесный угол дейді. Вот. Сонымен апарып тастайды екен де, бір слой жаңағыда руда, бір слой қайың, бір слой руда, бір слой қайың. Сөйтіп таудай қып жағады екен бар. Осыны сіз көзіңізбен көрдіңіз? Көзіммен көрдім. Ой, тамаша. Енді анау лункасының өзінде мынау скорпионның аяқтары болады ғой, мысалы, тармақ болып кетеді. Иә. Сонда бұлай мысалы мынаған жел үрлейтін заттар келеді екен бар. Бір жағынан бұлай қарай кетеді, оның астын қазіргі мынау плита-сиқатты қояды екен бар. Үсті жабық. Сонда мынау табиғи жел. Сонда бұл жаңағы канавалар жердің құдықтың астынан шыға ма 2 метрлік тереңдік? Жоқ, ол ортасынан келеді екен де, ортасынан. Табиғи үрлем жасайды. Вентиляция дейді ғой. Вентиляция. Тартады. Сонда жел өз бетімен табиғи тартқанда, ана ішіндегі ағаштардың жануына, руданың қорытылуына әсер етеді екен бар. Соны көзіңізбен көрдіңіз? Соны көзіммен көрдім. Міне тамаша. Одан кейін олардың тағы да көп шаруалары анау шенектелген құдықтарды көрдім барып. Қандай құдықтар? Шенектелді дейді ғой, мысалы енді қазір мынау Орта Азияның анау Шенгелденген. Сіз айтып қалдыңыз ғой, мынау халыққа түсінікті болу үшін ол уақыттен көмір болған жоқ қой. Жаңа айттыңыз, Мыңбай сайындағы қайыңдардан жасалған көмір. Оны үлкен ғалымдар да айтты, оны маған. Сағындық Убаевич айтты, оны древесный уголь деп атайды дейді. Жаңа қайыңның ағаштарын кептіріп барып, жаңағы неге салатын едік деп. Сіз соны тағы да дәлелдеп отырсыз. Сол жаңа үлкен ғалымның айтқан жан жағынан жаңағындай вентиляция болатындай жан жағынан нелер шығарылады. Соныменен өріліп, соның бірнеше қабаттап салынады деп атырсыз. Содан әрі қарай тағы да көргендеріңізді әрі қарай айта берсеңіз. Енді әрі қарай көргенде ол енді технологиясы қызық екен, былай қарағанда. Жаңа шенгелденген деп айттыңыз ғой. Иә, жоқ, анау алдында анау айтып отырмын ғой, жаңағы мыстың алу процесін айтам. Иә. Жаңа өртегеннен кейін енді температурасы ғаламат болады дейді ана. Ең ақырағында қазақтың бір табанандары бар емес пе? Үлкен табанан. Табанан. Иә. Тура табанан сиқаты болып, доп-домалақ болып, конустың түбінде түсіп қалады екен бар. Түбінде қалады. Түбінде қалады. Еріп, мынадан тастар ериді, руда. Ерейді да мысың бар, тура түбінде табанан сиқат болып қалады екен. Тазамыз түбінде қалады. Тазамыз түбінде қалады. Дұрыс. Ғалымдардың айтқанын тура солай болатын. Сіз соны көзіңізбен көрген адам ретінде өте қатты қуанып отырмын мен бұны. Енді одан кейін, енді одан басқа тағы да. Енді ғалымдардың айтуы бойынша, енді мынау қыш құмыралар көзім көрді. Одан алқалар. Алқалар мен таң қалдым. Талай дүние, талай ғасырдан бері қарай, анау алқа болғанда
мынандай бір болады ғой, брасет қолға тағатын дейді. Бірақ солардың оңғылары бар, бірақ тастары жоқ. Тастары жоқ. Енді тастары түсіп қалған ба, оны бір Алла біледі бар. 2000 мың жарым, Енді- 2,5 жыл орынғы дүниелер. Иә, Сіз иә. айттыңыз ғой, қола дәуірінен орта ғасырға дейінгі деп. Иә, иә. Енді одан кейін бұлардың жаңағы айтып отырмын ғой, жаңағы поселениялерін. Қоныстарын. Иә, қоныстарын. Қоныстары көп енді. Анау Ақ Мұстапаның маңайында бұрынғы ескі салынған үйлердің, былай айтқанда фундамент дейді ғой бар енді, қазақша айтқанда, орысша айтқанда. Сол фундаменттері де болды бар. Сол үй-жайлар болған. Иә, үй-жайлары болған. деп Соның жа- фундаменттері Иә, тұр. иә. Сол Дұрыс. болған деп енді анау ғалымдардың айтуы бойынша. Көрдіңіз ғой сіз фундамент. Көрдім. Енді одан кейінгі мәселе, Шеберханалар болған дейді ғалымдар. иә, енді олардың, иә. Мгм. Енді одан кейінгі шаруа жерлеу мәселесі. Жерлеу рәсімі, мынандай жақпар тастар болады екен, где-то биіктігі жердің бетінен 2-3 метрдей шығып атады былай. Қорғаныс қатты бар. Содан барып, енді жерлеген рәсімдері енді әртүрлі енді. Әге жас бала жатады ғой, эмбрион дейді ғой, анау құрсақтың ішіндегі. Бүктетіліп жатқанда жерленген, қырынан жерленген, енді неше түрлі жерлеу Сол рәсімдері бар. жерленгендерін көрдіңіз ба? Көрдік. Өйткені анау студенттер ылғи қазып, сондай жұмыс жасаватты бар. Енді одан кейінгі бір мәселесі, ол жердің, мынау енді бүкіл осы Қазақстанның азаматтары барлығы біледі, Алмас Алматов деген жырау. Алмас Алматов. Алмас Алматов деген жырау келіп, соны біздің 5-ші ферманың азаматтарымен киіз үйде тігіп, Ақ Мұстапа емес, мынау Жамантас деген рудник болған бұрын ертеде, Қызылтауда. Сол Жамантастан қорғасы мен қола алса керек бар. Бұл где-то 30 жылдары болса керек, 35-36 жылдары. Жаңа партия болып. Иә, 20 ғасырдың. Иә, енді содан сол Алмас Алматов киіз үй тігіп бір қорымға келді. Бір қорымға келіп 3 күндей болды соның басында. 3 күндей болып, кәдімгідей тарихын айтты. Бірақ мен өзім болған жоқпын, өйткені сол фирманың управляющий болды. Ол кісі қайтыс болып кетті, Жәкен Рахмет деген. Кейін Ақтауға көшіп Иә, кеткен. кейін көшіп кетті. Одан Бақтыбай Жақып деген азамат болды, зоотехнигі. Жарылғасып Жұмабек деген болды. Бибіғал мұғалімнің жолдасы. Иә, сол азаматтар сол кісінің қасында болды. Алмас Алматовтың. Содан 2 күн жатып ол кісілер кеткен бар. Сонда не мақсатпен келді? Енді ол кісі сол енді естіген болу керек. Мен енді мақсат болған деп соны енді есептеңіз, анау қиырдан келіп Қызылтау, оның үстіне жаңағы жерге келіп ол кісінің жырау айтуы, толғау, жырау толғауы деймін. Не айтты сонда? Сонда енді қазақтың ескі бір тарихи затқа келген болу керек. Енді ол Алмас Алматов тегін келмейді оған. Тегін келмейді ол. Ол тегін рядовой ақын емес қой, Алмас Алматов деген. Дұрыс Ол айтасыз. енді бүкіл дүниежүзілі танымал жырау. Қызылтауда несі бар деп ойлайсың енді былай қарағанда. Бұл кісі қай жылы келді? Бұл где-то сол 84-85 жылдары келді. Соны келіп қатты. Бір жаңағында айтып отырсың ғой, жаңа қаланың аты қайсы жаңа айтып отырған. Қиям деген Ол қала. Қиям қала болатын болса, сол Алмас Алматовың сол Қиямның бір тарихы бола ма, тармағы бола ма, әйтпесе неге келеді енді ол? Сіздің енді болжамыңыз ғой, сол жаңағы осыдан 1456 жыл бұрынғы, яғни 570 біздің заманымыздың 570 жылғы жаңағы Қиям қаласы туралы сөз қозғап отырмыз ғой. Сол туралы айту мүмкін ғой дейсіз ғой, енді сіздікі болжам ғой. Енді сол жоба солай болу керек. Әйтпесе енді ол Алмас Алматовқа ол мыстық құйғаның керегінде. Дұрыс айтасыз. Мысалы былай қарағанда, сол тарихы бір жерге барып, 3 күн киіз үй тігіп жатып, соның басында
әңгімесін айтып отырды. Мен бірақ өзім болған жоқпын. Ал енді мақа мынандай бір жағдай. Бұл жаңағы Хиам қаласын, жаңа алдында айтып өттім, 1456 жыл бұрын бүгіннен, яғни 577 жылы, сол жаңағы біздің сіз екеуміз қызмет атқарған Қызылтау ауылынан 25 шақырым жердегі Ақ Мұстафада Хиам атты қала болған деп Әл-Идриси жазған екен. О кісіден Марат Әбсеметов, үлкен ғалым академик, о кісі жазып отыр. Бүгінгі Астана қаласынан оңтүстікке қарай 250 шақырым жерде Қызылтау, Ақтау тауларының етегінде Хиам атты қала болған. Онда Оғыз қағанатының астанасы болған. Онда Мұқан қаған. Жаңа айтып жатырмыз ғой, Хиам атты қала болған деп. Онда жаңағы ғалым Марат Әбсеметов 1000 жылдық тарихы бар қала деген еңбегінде жазған екен. Мен сол еңбектен алып, осы Хиам қаласы туралы мәселені қозғай бастадым. Ондағы ойым не? Ондағы ойым жаңағы Әлкей Марғұланда өзінің еңбегінде Хиам қаласының орны туралы жазбаған. Әл-Идриси да Ортау Қызылтау тауларының ішінде дейді. Енді менің басты мақсатым, менің жалпы зерттеуімдегі ойым, осы Ақ Мұстафа сол жаңағы Мұқан қаған менен Шығыс Рим империясының императорының Юстиниан деген болған, сол императордың елшісі болған, Земарх деген. Сол кісі Мұқан қағанмен кездесу жасаған дейді. Әл-Идриси айтады өзінің еңбегінде. Ол Хиам атты қала жаңағы Оғыз қағанатының астанасы болған дейді. Енді Оғыздар белгілі ғой, бәрі түріктер. Бәріміздің де түбіміз түрік. Сондықтан сол жаңағы Хиам қаласы осы Ақ Мұстафа болды ғой, өйткені өндіріс болған деп отыр ғой. Білдіңіз, өндірісті қалашық болған. Сондықтан осы менің негізгі мақсатым осы Хиам қаласын, жаңа сіз айтып отырған, мысты өндіріп, мысты балқытып алған осы қала деп бар, менің осы қаланың тағдырын ашу менің ойым. Сіз қалай деп ойлайсыз осыны? Ол дұрыс қой енді. Жаңа сіз айттыңыз ғой, жаңа үйлері бар екен, үйлердің орындары бар екен, фундаменттері бар екен, о жерде көп үйлердің орындары бар. Осыған пікіріңіз қандай? Енді оған енді айтып отырмын ғой, уже 78-ден бері қарай қанша жыл болды. Ол енді жыл өткен сайын өсіріле береді ғой, оның барлығы да бар. Болса болады, өйткені ол жердің қазба жұмыстар көп жүрген. 10 жыл жүрген, 75-тен 85-ке дейін. Бағана айтып отырмыз. Әлкей Марғұлан бабамыздың басшылығы. Анау неде бағана айттым ғой, анау алматып келіп кетті деп. Сол маңайда жаңағы Жамантас деген рудник болған дейді, ертеде бар. Жаңа айттыңыз. Иә, енді сонда Ақ Мұстафам бар, енді ол рудан алу керек қой бір жерден. Алғанда сол төңіректен алған ғой руданың бәрін. Ал енді мен сізге айтайын, Әлкей Марғұлан, мен бұған дейінгі интервьюлерде де айттым, Әлкей Марғұлан айтады. Әлкей Марғұлан мына өзінің шәкірттері Сағындық Убаевич, Жауынбаев ақсақалға айтыпты, қазір 80-ге тақалып қалған, осы Қарағанды университетінің ғалымы, тарих факультетінің, сол кісі айтады, бұл кісі айтты дейді, бұл осы Қызылтау, Спасскі, Өспен, Қызылтау, осы жерде мыс жолы болған депті. Ол жібек жолына дейін болған деп айтқан екен. Оны айтып отырған мінекей үлкен ғалым Сағындық Убайұлы. Сонда о кісінің жаңа Алмас Алматовтың келгені сондай бір үлкен ежелгі үлкен бір тарихты мегзеп келген ғой енді Алмас Алматов. Енді ол тегін адам емес ол. Ол тегін келмейді. Түсіндім. Әйтпесе енді ол Алмас Алматовтың өз ауылында, өз Маңғыстауында да жетіп отыр ғой, мысалы. Тарихи баратын жер. Сол неге Қызылтауға келіп
3 күн кигізей тігіп жатып, сол жырау неге сол жерге тәу өтіп кетті деген от әңгіме. Осы тарихтың бір бекемі деп ойлайсыз ғой? Міндет, ол міндетті де жаңағы айтып отырған қалаң орны дейді. Астана болған, қала болған. Мақа, енді сіз мынаны айтыңызшы. Менің айтып отырған долбарым, осы менің болжамым, осы Қиям қаласы, жаңағы Оғыз қағанатының астанасы Қиям, осы Ақ Мұстафа деп сіз өзіңіздің ойыңызға осы келе ме осы? Ол өткен бұлай тарихи деректерге қарағанда, жаңа өзің айтқан басқа зерттеу, басқа бағдарлама, болжаммен келгенде Ақ Мұстафан келіп тұр. Келіп тұр ма? Келіп тұр. Ақ Мұстафаның өзі болмаса, сол төңірек келіп тұр. Жоқ, бізге Ақ Мұстафа керек. Енді Ақ Мұстафа болатын болса, өйткені біз орта ғасырларды мегзеп отырмыз ғой, орта ғасырларды. Ол 570 жылдар бұлар түркі дүниесінің, түркі әлемінің ең дамыған кезеңі ғой. Сол енді Ақ Мұстафаның келіп тұр. Оғыз қағанаты деп отырмыз, Мұқан қаған деп отырмыз. Мұқан қаған Бумын қағанның кіші ұлы. Ол кісі енді жаңағы торгова, сауда, дипломатиялық келісім шартқа отыруы Шығыс Рим империясымен ол үлкен шаруа ғой. Енді бұлай қарағанда деймін, мысалы енді менде тарихшы болмасам да, мысалы тарихи кітаптарды, тарихи нелерге бұлай бейім тұрам да, сонда анау Ақ Мұстафаның маңайында Саңғыру деген тау бар. Саңғыру дейді. Ал енді мен сізге бір нәрсе айтайын, сөзіңізді бөлейін. Мынау ғалымдар айтып отыр, сол Ақ Мұстафаның маңайында үлкен кен орындары болған дейді. Жаңағы Оғыз кен орны болған дейді. Оны қазақтар өгіз деп кеткен. Оғыз кен орны. Ол жерде Мыржық кен орны. Ол жерде Айнабұлақ кен орны. Ол жерде жаңағы Мыңбай сайы. Ол жерде Ақ Мұстафа. Мына ғалымдар ол тура сол біздің сіз екеуміздің Қызылтауымызда 7-8 қалай қазған деген жер бар екен. Мына сондай 7-8 үлкен жаңағы кен орындарын айтты. Сонда ол жаңағылардың барлығы өздерінің кендерін жаңа Ақ Мұстафадағы сіз жаңа айтып отырған үлкен жаңағы өзіндік мысты өндірген заводта сонда қорытқан болу керек. Ол енді өте дұрыс. Өткен аны кен орында ол енді көрінген жерге мыс қорытатын өндіріс сала бермейді ғой. Ол орталық біреу болу керек. Дұрыс айтасыз. Сол Ақ Мұстафа болатын болса, сол енді естуімше ол жалғыз мен көрген жалғыз жер емес. Ол көп болу керек сол төңіректе деймін. Бір деректі айттың ғой өткенде 25 кен орын деп. Сол жерде жаңа сіз айтып отырған жаңағы айтып отырсыз ғой, мыс жаңағы ненің астына түседі екен деп. Мынандай үлкен табанан сияқты болып. Сондай 25 мыс балқытқан сол жерде құдық бар екен. 25, біреу емес, 25 екен сондай. Мінекей. Дұрыс, мен енді оған келсем. Өйткені тарихи деректер бойынша ана Саңғыру деген тауы айттым ғой жаңа бір рет айтқанда бар. Сонда мынау азаматтар енді соған шыққан енді альпинист емес, ол енді бар енді азаматтар барғанда ежелгі қазақтың тарихи нелері суреттері дейді. Анау Саңғырудың жартастарында салынған дейді, прямо қашап салынған. Петроглифтар. Петроглифтар. Ал енді мынау Саңғырудың өзі, анау жаңағы Мұстафаның тұсынан өтіп 5 фермаға кетіп барақанда арасы 4-5 шақырымдай болады тау. Дұрыс айтасыз. Соны әппақ болып көрді батады ғой. Біз барлық көрдік. Көрсеңдер. Өзі мына Әлкей Марғұланның нелері бар, ғылыми еңбектері бар, бірнеше том. Сонда Саңғыру 1, Саңғыру 2 деп жазылған. Мақа, біз осы мынау Қиям қаласы жөнінде осындай бір қосымша деректер керек болды. Осы қосымша деректерге сіздің айтып отырған мынау тарихи деректеріңіз сондай бір дәлелдерінің біреуі. Сондықтан сізге әдейі келіп осы деректер туралы не айтады екен демек, дәл көңіліңізден шығып отырсыз. Қиям қаласының болғандығын тағы да бір дәлелдеп отырсыз. Мыстың алғандығын. Өйткені сіз айтпағанда кім айтады мінекей енді. Сол жерде көзімен көрген азаматтардың
бұрын көбісі бұл өмірден өтіп кетті. Иә. Сізге деніңіз сау болсын, басыңыз аман болсын, жақсылықта кездесейік. Осындай бір қысқаша интервью бергеніңізге көптен көп рахмет. Әрине рахмет енді. Ал енді өзіңді мынау ғылым тұрғысымен шұғылданып жүрсің ғой, енді еңбегің жемісті болсын. Здравствуйте, Алексей Добрый день. Игоревич. Добрый день, Валидий Ярович. Сегодня я специально приехал в ваш Саракинский археологический институт при Карагандинском университете. Мы до этого, где-то 10-15 дней назад, были доктором исторических наук Маратом Оралбаевичем Семетовым. Мне здесь очень понравилось. Я тоже сейчас занимаюсь археологией слегка. А вы сейчас можете, например, нас ознакомить именно, чем занимается этот археологический институт? Да, конечно, я ознакомлю. Мы находимся в Саракинском археологическом институте, при котором функционирует музей археологии и этнографии, вот в помещении которого мы сейчас находимся. В музее представлены экспозиции различных исторических периодов, начиная от каменного века, заканчивая этнографической современностью. В тематических витринах представлены различные артефакты, которые были найдены на территории Карагандинской области археологами университета. Также часть коллекции находится в фондах, которым еще предстоит обработка и анализ. Институт же занимается фундаментальными археологическими исследованиями, ведется работа по различным направлениям. Это и эпоха бронзы, это и ранний железный век, это и средневековье. Раннее средневековье вы охватываете? Раннее средневековье мы охватываем, но памятников, относящихся к этому периоду, не так много. Еще предстоит, я думаю, масштабные разведочные мероприятия и дополнительные исследования, чтобы охватить картину, которая была на тот момент на территории Центрального Казахстана. Нашими же исследованиями в основном изучены погребально-ритуальные комплексы раннего Средневековья. Только погребально-ритуальные комплексы? Да, потому что они визуально фиксируются, и мы можем определить, что конкретно данные объекты относятся к определенному историческому периоду, который мы изучаем. Но опять же я слышал, что на территории Центрального Казахстана помимо памятников погребального типа есть и поселенческие комплексы, относящиеся к этому историческому периоду. К какому периоду? Получается, к раннему Средневековью, но их не так много. И нужна верификация полученных из письменных, допустим, источников данных, информации, и которую, естественно, нужно перепроверить и начать, скажем так, более предметную работу в этом направлении. В этом направлении, да? Вот, ну, насчет раннего средневековья, насчет развития металлургии мы сейчас еще обстоятельно, наверное, будем говорить. Конечно, конечно. Вот, ну, в целом институт ежегодно, как я уже говорил ранее, занимается археологическими исследованиями, в частности полевыми работами. Ежегодно в различные районы нашей области мы выдвигаемся различными археологическими отрядами для работы на памятниках. В последнее время наибольший интерес представляет Шацкий район в плане именно изучения нашего культурного наследия. А вот я сам, например, с Шацкого района, ныне с Успенского сельского округа. Вы в прошлом году, по всей вероятности, вы там работали, да? Да, наша группа в прошлом году выезжала на территорию населенного пункта Еркандык, скажем так. Это отделение Успенского сельского округа. Да, в принципе, данный сельский округ богат и разнообразен в плане памятников. Опять же, на его территории представлены памятники различных эпох и древности, и современности, скажем так.
И Ну, к какой эпохе относится предварительно, если вы исследовали то, что, эти памятники? то, что конкретно те памятники, которые мы изучали, относятся именно к бронзовому веку. Бронзовому веку? Да, им около 3500 лет, но, к сожалению, памятники уже были потревожены еще до нас, и материал, скажем так, был не богат, который мы смогли все-таки обнаружить в погребальных комплексах. Но, опять же, это керамические сосуды и остеологический материал, который в дальнейшем уже будет задействован в анализах, и мы более обстоятельно и полно сможем охарактеризовать ту картину. А погребальные комплексы как называются? В какой местности? Это прям вот не так далеко от самого населенного пункта Яркандык, где-то в 3-4 километрах вдоль речки. Там сейчас, ну и в то время... И А сейчас. где Акбайбище есть такой? Вы не сталкивались? Ну, я слышал, но мы туда, мы прям не так Да, просто я говорю. мы не так далеко именно от самого населенного пункта. Там, получается, были посевные поля, где шли сельхозработы. Где Кумола? Ну, примерно, да. Вот. И там вот мы... Я же родом оттуда, Да. и поэтому я Да, вы в до курсе, да. деталей знаю. Да. Мне просто было известно, потому что руководитель музея Успенского сельского округа, это Жарас Все. Аманжолов. Мы с ним Он всегда, познакомились. вы знаете, да, его? Да, Хорошо. мы познакомились. Да? с ним. Он периодически, например, опубликовал в Фейсбуке. Да. Я именно знаком, именно Вот, по его и- материалам. Да, он также к нам приезжал, он оказывал помощь, опять же, и с поиском памятников, и с какими-то бытовыми моментами мы к нему обращались за помощью и всегда к нам шли навстречу и помогали в нашей работе, в наших исследованиях. Молодец. Вот, поэтому район перспективный в плане археологического изучения, и я думаю, он Перспективный? еще, да, я думаю, он еще даст нам определенную информацию и дополнительные знания по нашей древней истории. Мгм. Прекрасно. Алексей Игоревич, вы, наверное, знаете, слышали, я 2017 года начал исследовать Успенский медный рудник Шацкого района и Карагандинский каменноугольный бассейн, Спасский медоплавильный завод, Карсакпайский завод. У меня были материалы Нилсона Фелла. Это был в единственном числе учредитель Спасского медоплавильного завода, то есть Спасского медоплавильного предприятия. Я потом выпустил позапрошлом году монографию, которая называется «Нельды. История и наследие». Кстати, большое спасибо именно профессорскому составу во главе ректора вашего института, да, Нурлана Дулатбекова, которые они рассмотрели, и ученый совет утвердил, что это да, действительно является научной монографией. Я пользуюсь случаем, говорю. Теперь здесь говорится именно в моей книге о первом производстве, что именно в Карагандинской области у нас в Казахстане началось первое производство. В данном случае, начиная с Успенского медного рудника и Спасским медоплавильным заводом, карагандинскими копиями. Теперь я раз говорил, например, начал писать в книге, но еще я здесь написал в этой монографии о развитии металлургии в раннем Средневековье. Вы, наверное, прочитали в средствах массовой информации или в социальных сетях, что я написал про город Ахьям Шацкого района,
село Кызылтау. Где-то 25 километров от села Кызылтау есть местность Ах-Мустафа. Мгм. Вы знакомы, да? Вы прочитали? Я ознакомился как раз Что можете сказать? с публикациями в Фейсбуке вашими, Жумали Диарович. Я просмотрел определенную литературу, которая касается именно изучению данной местности и, в частности, поселения Ак-Мустафа, да, которое, возможно, и может являться, скажем так, тем средневековым городом, про который вы говорили ранее. Но для того, чтобы нам убедиться в том, что... Это значит, чтобы было ясно, город Хьям, я там написал, он 1455 лет назад, то есть в 569 году, это здесь был город Хьям, столица Аугустского каганата, где Мукан Каган Мгм. заключил там торгово-дипломатические, там у них были договора торгово-дипломатического характера с Демархом, Мгм. послом Восточной Римской империи Юстиниана. Мгм. Я просто для ясности говорю. Мгм. Мгм. Можете продолжить. Ага. Ну, я так понял, что с историей этого города связано много различных знаковых событий, и изучение в целом раннего средневековья, тем более городской культуры этого периода, мне кажется, это очень перспективно и актуально на сегодняшний день. И дабы проверить и, скажем так, убедиться в правильности местонахождения города Хьяма, его локации, конечно же, необходимы определенные меры по изучению этого вопроса. Я думаю, нам понадобится неоднократно выезд на данную локацию, раскопки данного памятника и дальнейшее проведение, естественно, научных... Не памятник, а там обнаружили 25, около 25 медоплавильных печей. Именно экспедиция Алькея Маргуана. Они работали с 1975 по 1985 год. Там под руководством Мирка Цимыча покойного. И ныне Жолдасбек Курманкулыч тоже об этом хорошо знает. И наш профессор нашего университета Убаевич, Саганду Убаевич, тоже об этом, например, дал свои интервью, свои пояснения, свои материалы. И вот, мы отталкиваемся от Аль-Идриси. Что можете сказать насчет Аль-Идриси? Вы, наверное, прочитали? Да, я Потому что прочитал. именно Аль-Идриси, например, как говорится, на это Да, он сюда направляет. указывает. Да, я ознакомился с материалами. Во всяком случае, примерное расположение города Хиям можно отметить именно локационно в районе, в Шетском районе, близ, Кызылтауском, да, недалеко от села Кызылтау. села Кызылтау, да, где как раз находится, скажем так, большое скопление памятников археологических различных исторических этапов, от бронзового века до средневековья включительно. Это говорит о том, что данная локация представляла интерес еще с древнейших времен, и за счет, я думаю, ресурсов, которые там были расположены, в том числе и меди, данный Там регион... где-то 6-7 крупных месторождений цветных металлов. Я думаю, за счет этого, в том числе, древнее и средневековое население развивалось именно конкретно в этом, ну, скажем так, археологическом микрорайоне. И
это делает возможным поиск и изучение раннесредневекового города Хиям. А Аль-Идриси говорит, что пишет в своих трудах, что это был столица Огузского каганата. Это был промышленный городишко, так скажем, да? Вот. Теперь я полагаю, что именно город Хиям находится именно вблизи территории, которую вы отметили, именно в поселении Ах-Мустафа. А что можете сказать насчет этого? Ну, я думаю, что это возможно. Опять же, то, что мы говорили ранее, что место расположения, в том числе и памятника Ах-Мустафы и других памятников древности и средневековья, Медоплавильных печей. да, и находки, скажем так, объектов металлургии дает нам повод, чтобы более тщательно изучить данную местность и, возможно, найти доказательства о том, что город Хиям расположен именно в этой местности. Вы, как ученые, если будет возможность, еще раз хотите удостовериться на материалы, которые нам направляет нас в своих избранных сочинениях Алькей Маргулан. Так? Да. И ученики Алькея Маргулана, в данном случае Жолдосбек Курманкулов, профессор, научный сотрудник института Алькея Маргулана в Алмате, и наш профессор Саган Дугубаевич. Вы, значит, еще раз хотите, например, удостовериться, еще раз исследовать, да? Да, мы, допустим, беседовали с Жаумбаевым беседовали, с да? Сагандыком Баевичем, да, мы с ним давно знакомы, и не побоюсь этого слова, он был моим наставником, и он рассказывал в том числе и о своих экспедициях именно на таких памятниках, как Атасу, Ак-Мустафа, и я думаю, есть еще много не исследовано в этом районе, и помимо тех наработок, которые они провели в свое время, я думаю, есть необходимость и в дополнительном изучении, как и в целом полевых работ, дополнительных раскопок, так и проведения различных, естественно, научных анализов, которые помогут, скажем, подтвердить и дать больше информации о том, что находилось в этой зоне. Именно имейте в виду культурный слой. Да, и культурный слой, и даже то, что вокруг можно провести какие-то разведочные, поисково-разведочные работы, которые дополнят наши знания об раннем Средневековье и, в частности, возможно, прольют свет насчет вопроса о городе Хияме. Ага, спасибо большое. Я надеюсь, если в следующем году мы в этом направлении будем работать, если исследовательской работой, тогда, думаю, мы совместно будем работать. Большое вам спасибо. Всё.